Жамбыл облысында 60 отбасы баспаналы болды. Қаратау қаласындағы тоқырау жылдары қаңырап бос қалған көп қабатты үйлер жөндеуден өткізіліп, пәтер кезегіндегі тұрғындарға берілді. Бірінші кезекте көп балалы аналар, әлеуметтік аз қамтылған отбасылар мен мүмкіндігі шектеулі жандар қамтылды. Қаратаулықтардың қуанышында шек жоқ. Әсіресе көп балалы аналар қобалжып жүр. Пәтер берілет дегенді естіп, кілт тапсыру рәсіміне 200 сағат бұрын келіп алған. Шаттықтан шалқығандардың бірі Эльмира Ақжанова. Көп балалана ұзақ жылдан бері тар пәтерді жалдап, туған туыстарының үйлерін жағалап күнелтіп келген. Сюрприз деп айтайын. Керемет қуаныштым, мен сөзбен жеткізе алмай тұрмын, мен қалай айтсам, тоқып тұрмын. Төрт бөлме деген енді бізге керемет, әр баламыздың бөлмесі болады. Қонақ бөлмеміз болады, қуаныштымын, Аллаға шүкір, рахметімді айтам. Эльмира сияқты 17 ана баспаналы болды. Сонымен қатар 15 толық емес, асыраушысы жоқ отбасылар мен бюджеттік мекемелердің 20 қызметкерде қоныс тойын тойлады. Арендалық тұрғын үйлер қолжетімді баспана жобасы аясында беріліп отыр. Жалпы шағын шаһарда өткен жылдан бері 27 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. 11 көп қабатты үй бар, әлі жөндеуге жататын. Биылғы жылы осы жөндеуге жататын көп қабатты тұрғын үйлердің ішінде екі көп қабатты тұрғын үйге жобалық сметалық құжаттар жасалынып, арендалық тұрғын үй ретінде беру үшін қазір бюджеттік заявка берілді биылғы жылы. Сонымен қатар бір көп қабатты үйге жобалық сметалық құжаттар дайындалып жатыр. Биыл Қаратау қаласы бойынша тіркелген 143 пәтерге мұқтаж көп балалы отбасы толықтай баспанамен қамтылады. Ол үшін қалада екі жатақхана қайта жөндеуден өткізіліп, қазан айында пайдалануға берілмек. Ал жалпы шаһарда 1500-ге жуық адам үй кезегінде тұр. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Жамбыл облысы, Хабар 24.